Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы комбинаторика, ережелер және формулалар. Дәрістің жоспарына тоқталатын болсақ, бірінші қарастырылатын сұрақ комбинаторика, қосу және көбейту ережелері. Екінші сұрақ орналастыру және теру. Орналастыру. Үшінші сұрақ комбинаторика формулалары. Жалпы бүгін осы дәрісімізде комбинаторикадағы негізгі осындай сұрақтарды қарастыратын боламыз. Комбинаторика ұғымы қосу және көбейту ережелері. Саны шектеулі элементтерден әртүрлі комбинациялар құрастыруға және белгілі бір ереже бойынша құрастырылған барлық мүмкін комбинациялар санын есептеуге тура келетін жағдайлар жиі кездесіп отырады. Мұндай есептер комбинаторлық есептер, ал оларды шешумен шұғылданатын математика бөлімі комбинаторика деп аталады. Комбинаторикада тек шектеулі жиындар ғана қарастырылады. Математиканың бұл бөлімінің ықтималдық теориясында, басқарушы жүйелер теориясында, есептеу машиналарында және ғылым мен техниканың басқа да көптеген салаларында маңызы зор. Біз тек кейбір қарапайым комбинаторикалық есептермен танысатын боламыз. Бірінші қосу ережесі. Егер X элементін NX әдісімен таңдауға және Y элементін NY әдісімен таңдауға болатын болса, онда не X не Y таңдауын NX плюс NY әдісімен жасауға болады. Бұл не деген сөз? Мысалы, бізде NX-ымыз, NX деп отырғанымыз белгілі бір шарлар болсын. Оның саны 4 екен болсын. Ал NY деп отырғанымыз жирен түсті шар, оның саны 5-ке тең болсын. Енді осы 4 және 5 шардан тұратын, яғни жалпы қосындысы 9 шардан тұратын шарлардан элементті таңдайтын болсақ, не Y, не X деп отырғанымыз, не көк шарды, не жирен шарды алуымыз керек. Осы таңдаудың жалпы әдісі NX плюс NY қосындысына тең болады екен. Біз енді кез келген түсті таңдай аламыз. Біз нақты қызыл түсті немесе жирен түсті деп қойып тұрған жоқпыз. Кез келген түсті екеуінің қосындысына тең болады. Жалпы қосу ережесі таңдалатын варианттар немесе сөзімен біріктірілген жағдайда қолданылады. Немесе. Мысалы, ұзындығы кемінде 5 және немесе 6 сигналдан аспайтын Морзе кодын қолдана отырып, қанша түрлі таңбаларды кодтауға болады. Морзе коды деп отырамыз, нүктелер мен сызықшалардан тұратын код. Бұл есепте шартына қарасаңыз және немесе деп тұрмыз. Бұл бір уақытта жәнені қолдануға болмайды. Немесені қолданамыз, себебі 5 немесе 6 сигналдан аспайтын деп есепті қоюымыз керек. Көбейту ережесі. Егер X элементін NX әдісімен таңдауға және егер оны таңдағаннан кейін Y элементін NY әдісімен таңдауға болатын болса, онда XY реттелген жұптарын таңдауды NX көбейтілген NY әдісімен жасауға болады. Яғни бұнда қалай деген сөз. Бірінші, X элементін NX әдісімен таңдап аламыз. Содан кейін, таңдап болғаннан кейін, NY әдісімен Y элементін таңдаймыз. Сол кезде бізде элементтердің жұбы пайда болады екен. Бұл жағдайда көбейту ережесі қолданылады. Мысалы, NX-іміз тең 4-ке, яғни 4 шарға тең болсын. NY-іміз 5-ке тең болсын.
Bu yerde endi şarlardın jüptarını tañdawımız kerek. Birinci kök şardan alamız, sosun jiren şardan alamız. Sonda bul osı 4 jäne 5 şardan turatın är türlü tüstü kök jäne jiren tüstü şarlardan tañdaw 20 ätispen orındalat eken. Bulay qarasañız, birinci şardı alasız da, birinci şardı alıp sonu mına 5 şarmen jüptastırasız. Ekinci şardı alasız da qaytadan 5 şarmen. Sonda ekeuni köbeytinsin şeyken 20-ğa teng bolat eken. Bul köbeytu erejesi. Misal, kölik nömeri 6 ornan turat. Jalpı kez kelgen kölikting memlekettik nömeri bolat, e? Birincisi әріп, содан кейін 3 сан, одан кейін тағы 2 әріп кездесетін болсын. Сонда қанша автомобильдің нөмірлері бар деген сұрақ пайда болады. Бұл әріп ретінде орыс алфавитінің егер әріптерін алатын болсақ, жалпы орыс алфавитінде 33 әріп бар. Сол әріптердің ішінде жіңішкелік белгісі, айыру белгісі және қысқа и әріптерін қолданбаймыз. Сол кезде бізде барлығы 30 әріп болады. Яғни бізде бірінші орында әріп болады. Екінші, үшінші, төртінші орындарда сан болады. Бесінші, алтыншы орында әріп болады. Сонда қарасаңыз, бірінші орынға 30 әріптің кез келгенін қоюға болады. А, Б, Ц, Д, тағы сол сияқты. Екінші, үшінші, төртінші орынға, яғни цифр болғаннан кейін, цифрлардың саны шектеулі, 10 цифрдан тұрады. Осы 10-ның кез келгенін қоямыз. Ал бесінші орынға, және алтыншы орынға 30 әріпті кез келгенін қоюға болады. Сонда көбейту ережесі бойынша, көбейту ережесі бойынша, қарасаңыз, мынадай көбейтіп алып тұрмын, көбейтімді. Бірінші орнымызда 30 элемент. Екінші орнымызда 10, үшінші орнымызда 10, 4-те 10, 30, 30. Барлығы 27 көбейтілген 10-ның 6 дәрежесі. Жалпы, егер шартыңыз осындай түрде берілетін болса, жол полициясы автомобиль нөмірлерінің 27 көбейтілген 10-ның 6 дәрежесі санын бере алады екен. Былай қарасаңыз, өте үлкен сан пайда болады. Мүмкін болатын варианттарының жалпы саны осыған тең. Комбинаторика формулаларына тоқталатын болсақ, жалпы алмастырулар, орналастырулар және терулер деп аталатын негізгі формулалар қолданылады. Бұл жағдайда біз екі негізгі сұраққа жауап іздеуіміз керек. Біріншісі, есепте барлық элементтердің орнын алмастыру немесе бірнешеуінен таңдау қажет талап ойлы. Барлық элементтер алмастырулар бірнешеуін таңдау теру мен орналастыру арқылы орындалады. Екінші, егер таңдау керек болса, онда оның реті маңызды ма деген екінші сұрақ қойлы. Егер маңызды болса, ол орналастыру. Ал егер маңызды болмаса, онда теру қолданылады. Жаңағы айтып кеткен комбинаториканың 3 формуласы осы екі сұрақты істеу керек. Толық жауап беретінде болу керек осы екі сұраққа. Себебі мына жерде қарасаңыз, бірінші элементтердің барлығын таңдауға жетпе деген сұрақ. Яғни ішінара таңдаймыз ба, әлде барлық элементтен таңдаймыз ба деген сұрақ қойып тұр. Екінші, ол элементтердің реттесуі, яғни орны, сол орны маңызды ма, маңызды ма, емес пе деген сұрақ қарастырылады. Бірінші орын алмастырудан бастайық. Жаңағы екі сұрақ бойынша барлық элементтер қолданылады орын алмастыруда және элементтердің реті маңызды. Жалпы осы элементтердің ретінің маңыздылығына байланысты қайталанатын, қайталанбайтын орын алмастырулар пайда болады. Қайталанбайтын орын алмастыру. Егер барлық элементтен тұратын, бірақ олар бір-бірінен тек орналасу реті бойынша айырмашылығы бар
орналастырулар алатын болсақ, ондай орналастыру n элементтен алынған орын алмастыру деп аталады. Ал олардың саны анықтама бойынша pn тең болады n факториал. N факториалдың не екенін білеміз, бірден n-ге дейінгі сандардың көбейтіндісі. Және 0 факториалымыз бізде 1-ге тең. Сонда қайталанбайтын орын алмастырудың формуласы pn тең болады n факториал формуласымен есептеледі. Мысалы, әртүрлі шарларды көрсетіңіздер. Осы шарлардың орын алмастыруына қарайтын болсаңыз, экрандағы нұсқалар бірінен бірі ерекше. Яғни бірдей емес деген сөз. Менде жалпы n 3-ке тең. Қайталанбайтын орын алмастырудың саны алдыңғы формула бойынша p 3 тең болады. 3 факториал ол тең 1 көбейтілген 2 көбейтілген 3 тең болады 6-ға. Сонда 3 элементтен қайталанбайтын орын алмастырудың саны нешеге тең екен? 6-ға тең болады екен. Мысалы, 3 кітапты сөреге қанша жолмен қоюға болады? Қолдарыңызда A, B, C деп аталатын 3 кітап бар. Осыны орналастыруымыз керек. Бұл орналастырулардың басты айырмашылығы объектілердің реті, яғни тәртіптің өзгеруі. Алдарыңыздағы сызбадан, мысалға мен A, B, C деген 3 кітапты алатын болсам, сол кітаптардың орналасуы, яғни A, мына жердегі бағанымыз бірінші орында тұруы, екінші баған, ол кітаптардың екінші орында тұруы, үшінші баған, ол кітаптардың үшінші бағанда тұруы. Сол кезде сізде мынадай варианттар пайда болады екен. Бірінші A, B, C бұл орналасуы мүмкін. Немесе A, C, B. Екінші B, A, C, B, C, A. Үшінші C, A, B, C, B, A. Яғни, n-іміз 3-ке тең болған кезде қайталанбайтын орналастырудың саны 6-ға тең. Міне, алдарыңызда осы 6 түрін көріп отырсыз. Енді қайталамалы орын алмастыру. Қайталамалы орын алмастыруда, яғни элементтер қайталанып келуі мүмкін. Бұл жерде біз n элементтен қасыншы типті қайталамалы орын алмастыру, яғни неше элемент бойынша орын алмастыратынымызды анықтап аламыз. Одан кейін бірінші типтегі элементтердің санын n1 арқылы белгілейміз, екінші типті элементтердің санын n2 арқылы белгілейміз және сол сияқты қасыншы типті элементтердің санын nk деп белгілейміз. Яғни осы n1, n2 тағы сол сияқты nk-лардың қосындысы жалпы беріп тұрған n элементімізге тең болады. Мінекей, алдарыңызда тұр. Енді осы бастапқы n элементтер барлық мүмкін болатын тізбектерді шығарамыз. Жалпы қайталамалы орын алмастыру саны мына формуламен беріледі. Алдарыңызда p n үстінде сызықшасы бар. Яғни алдыңғы p n-нен айырмашылығы. Бұл жердегі n деп отырғанымыз n1, n2, n k-лардың қосындысына тең. Оның формуласы n факториал бөлінген n1 факториал көбейтілген n2 факториал тағы сол сияқты көбейтілген n k факториал болып есептеледі екен. Енді n1-іміз бізде 2 көкшардан тұрсын, n2-іміз 1 көкшардан тұрсын. Сонда n деп отырғаным менде 3-ке тең болды, 3 элемент. Бұл жерде 3 алмастыру қолданылады. Қараңыз, 2 көкшар, 1 жиреншар. Немесе орналастыру 1-ші көкшар, 2-ші жиреншар, 3-ші көкшар болуы мүмкін. Немесе 1-ші жиреншар болуы мүмкін, 2, 3. 3 түрлі алмастыру қолданылады екен. Және оны формула бойынша есептейтін болсаңызда, 3 факториал бөлінген 2 факториал көбейтілген 1 факториал тең болады, 6 бөлінген 2 тең болады 3-ке. Тағы бір мысал қарастырайық. 2 2 цифрынан тұратын, 2 саннан және 1 2 саннан қанша санды құруға болады? Сонда менің сандарымда 2 цифр және 1 цифры кездеседі. Осыдан әрқайсысы 2 саннан тұратын болса 4 орынды сан. Осы цифрлардан неше 4 орынды сан алуға болады деген сұрақ.
Karasanız aldarınızda tür. Bu kaytalamalı oran alması turu ajıtad. Sebep elementlerim kaytalanıp tır. 1, 1, 2, 2. Tağı sol siyahtı. Sol kezde bu elementlerden mümkün bulatın nüshaların sanı 6'a ten bulatı. Yani jalpa elementim 4, 4 faktorial, bölüngen 2 faktorial, köbetilen 2 faktorial, ten 6. Jani bu 6 elementi siz aldarınızda körüp tırsız. 2 ekterek sanı misalga 1, 2 ret koldanıp tır. Mında da 1, 2 ret, 2, 2 ret koldanıp tır. Basqa sandar koldanıp tırgan jok. Енді келесі орналастыру. Орналастыруда барлық элементтер қолданылмайды, элементтердің реті маңызды. Манағы алдында айтып кеткен екі сұраққа жауап. Орналастырудың өзі қайталанатын, қайталанбайтын болып екіге бөлінеді. Қайталанбайтын орналастырулар кезінде элементтер қайталанбайды. Мұндай орналастыруды құру кезінде алдымен бірінші орынға N затты қоямыз. İkinci oranğa n-1 zatı koyamız. Sebep n zatın biri ketip kaldı degen söz. Sol siyaqta m-inci oranğa n-m+1 zatı koyamız. Tikeli köbeytu erejesi boyunca n-nen m boyunca alınğan qaytalanbaytın ornalastırdıñ jalpı sanı mana formula men esepteledi. A n da m teng boladı. N faktorial bölüngen n-m faktorial. Bu jerdegi şart n m-na ne bolu kerek? Mindetti türde kişi bolu kerek. Қайталанбайтын орналастыру. Енді қараңыз. N-imiz 3-ке тең. Осы M 2, 3 шардан 2 шарды таңдап алуымыз қажет. Бұл жерде таңдаудың реті маңызды. Алдарыңызда 3 шардан 2 шарды таңдаған кезде, бірінші көк пен жирен шарды қойдық, екінші жирен шар мен жирен шар мен көк шар мен жасыл шар, жасыл шар мен көк шар, жирен шар мен жасыл шар, жасыл шар мен жирен шар. Мінекей, қайталанбайды. Элементтеріміз қайталанып тұрған жоқ. Және формула бойынша есептейтін болсаңыз, 3 факториал бөлінген 3 минус 2 факториал тең болады 6-ға. Мысал қарастырайық. Компанияда бірдей біліктілігі бар 8 адам жұмыс істейді. Олардың арасында Мұрат, Талғат, Серік бар. 8-дің 3-үн кездейсоқ қалай таңдауға болады. Яғни жұмыс істеуіне байланысты. Бұл жерде барлық варианттар 8-ден қайталанбайтын 3-ті таңдау керек. Формула бойынша себебі бір адам бір уақытта 2 жұмыс жасай алмайды. Сонда бұл есептің жауабы 336-ға тең бар екен. Жаңағы 8 адамнан 3 адамды таңдаудың 336 варианты бар деп есептейміз. Қайталамалы орналастыру. Қайталамалы орналастыруда есеп келесі түрде қойылады. A1, A2 тағы сол сияқты AN түрінде берілген M зат бар дейді. Осыларды ұзындығы K-ға тең болатын орналастырулар құрылады. Мұндай орналастырулар N-нен K бойынша алынған қайталамалы орналастыру деп аталады және былай белгіленеді. Ана алдыңғы қайталанбайтын орналастырудан айырмашылығы үстінде сызықша белгісі болады. Бұл тең болады K-ның M дәрежесіне. Бірнеше зат, екі түрлі зат болып тұр қараңыз. K тең 2-ге, N 3-ке тең. Бұл жерде осы қайталамалы орналастыруды 3 элементпен анықтаған кезде 8-ге тең болады екен. Яғни 2-нің 3 дәрежесі 8-ге тең. Қарасаңыз, мысалға, мына жерде мен міне, көк шар 3 рет қайталанып тұр элементтеріміз. Мына да 2 рет қайталанып тұр. Мында қайталанып тұрған жоқ, мында жирен шар 2 рет қайталанып тұр. Яғни, орналастыру кезінде өстіп элементтерімізді істейміз болады. Қайталап орналастыруымыз. Алдыңғы мысалда, бұл шарлар қайталанған жоқ. Әрқайсысына бір-бірден кездескен болатын. Жалпы қайталамалы орналастырудың формуласы K'nın N derecesi, yani 2'nin 3 derecesine ten boladı eken. Mısalı, 4 elementten neşe 3 orında ornalastıru alğa boladı. Bu jağdayda N'iniz 4-ke ten, K 3-ke ten. Formula boyunca N'nin K derecesi, yani 64 elementte alğa boladı eken. Elementlerimiz qaytalanat bu jerde. Kelesi, teru. Teru kezinde barlıq elementler qoldanılmaydı.
элементтердин реди маңызды эмес. Манага эки сурактын жообу. N әр түрлі элементінен элементті теру деп, осы элементтерден тұратын және бір-бірінен элементтердің реті бойынша емес, тек құрамы бойынша айырмашылығы бар, ұзындығы M-ге тең барлық мүмкін болатын орналастырулар аталады. Ол мына формуламен беріледі. Терудің формуласы N факториал бөлінген M факториал көбейтілген N минус M факториал. Мұнда да N M-нан кіші болуы шарт. Мысалы, N-міз 3-ке тең болсын, яғни 3 түрлі шар. Осыдан 2 шарды таңдауымыз керек. Соның таңдау реті маңызды емес. Бірінші көк бола ма, жирен бола ма, жасыл бола ма міндетті емес. Енді қараңыз. Осы 3 шардан 2 шарды таңдаған кезде жалпы терудің саны 3-ке тең болады екен. Енді формула бойынша тексеріп көрейік. S 3'te 2 тең болады. 3 факториал бөлінген 2 факториал көбейтілген 3 минус 2 факториал. 3 факториалыңыз 6'ға тең. Мына жерде 2 факториал көбейту 1 факториал 2'ге тең. Тең болады 3'ке. Мүмкін болатын, қайталанбайтын теруіміз осыған тең. Мысалы, шахмат бойынша чемпионатқа 40 спортшы қатысты. Әр қайсысы бір партиядан ойнады. Барлығы қанша партия ойналды? Яғни 40'tan 2 бойынша теруді қолданамыз. 780 партия ойналады екен, қарасаңыз. Енді қайталамалы теру. Әр түрлі N зат бар делік. Әр түрінің элементтерінің саны шектеусіз болсын. Егер элементтердің ретін ескермесек, онда ұзындығы M-ге тең бірнеше ауыстыру жасауға болады. Ол мына формуламен есептеледі. S, K, M. Қайталамалы жағдайда тағы да үстінен сызамыз. Сызу белгісін пайдаланамыз. Тең болады. K плюс M минус 1 факториал бөлінген M факториал көбейтілген K минус 1 факториал. Енді қараңыз. K тең 2. Бізде 2 түрлі бірнеше шар бар. Маңызды емес оның қанша шар екен. Енді осыдан 3 шарды не істеп отыруым керек? Теріп шығаруым керек. Сонда бұл жерде терудің 3 нұсқасы бар екен. Ол не деген сөз? 3 жарымда көк түстен болуы мүмкін, немесе 3 жарымда жирен түстен болуы мүмкін. Немесе 2 шар көк, 1 шар жирен. Немесе 1 шар көк, 2 шар жирен болуы мүмкін. Қайталамалы теру. Және формула бойынша есептейтін болсақ, мінекей, 2 қосу 3 минус 1. 5 минус 1, 4 факториал. 3 факториал көбейтілген 2 минус 1 факториал. Ол 3 факториалға тең, 4 факториалды 3 факториалға бөлетін болсақ, ол тең болады 4-ке. Мысалы, гүлдердің 2 түрі бар. Гүлдер саны шектеусіз. 3 гүлден тұратын қанша түрлі гүл шоқтарын жасауға болады? Мына жерде енді 1, 2 деген сөз жаңағы гүлдің түріне байланысты. Бірінші түр, екінші түр. Барлығы 4 гүл шоғын жасауға болады екен. Жаңа алдыңғы мысалдағы сияқты, бұнда да 3-еуі де бірінші түр болуы мүмкін, 2-еуі де екіншісінде 2-еуі де екінші түр болуы мүмкін, 3-еуі де немесе бірінші түр және екінші түрден алуы мүмкін. Барлығы 4 гүл шоғын жасауға болады екен. Енді гүлдердің 5 түрі бар, гүлдер саны шектелмейді. 3 гүлден тұратын қанша түрлі гүл шоқтарын жасауға болады? Бұл жаңа қайталамалы терумен есептеліп, 5 қосылған 3 минус 1 факториал бөлінген 3 факториал көбейтілген 5 минус 1 факториал. Бұл тең болады 35-ке. Сонда 5 түрлі гүлден қайталанатын 3 гүлдерден гүл шоқтарын 35 әдіспен жасауға болады екен. Сонымен қорытындылай келе, біз комбинаториканың формулаларының 3 түрде болатынын қарастырдық. Алмастыру, орналастыру және теру. Алмастыру кезінде манағы айтып кеткен 2 сұрақ. Элементтердің, барлық элементтердің қолданылатындығы және элементтердің ретінің маңызды немесе маңызды емес екендігі.
Sizlerge özlerinizge mınaday 4 esepti berip otırmın. O esepti dapterlerinizge yazıp kelesi sabahta aytatın bolasızdar. Sonumen qatar baqılau sıraqtarı. Birinci sıraq kombinatorika nen zertti? Odan keyin kombinatorikanın formulları ornalastıru, ornalmastıru jäne terüler sanı qalay anıqtalady? Nazarlarınızga rahmet.